Атырау облысындағы су басу қаупі бар аумақтар әуеден бақыланды. Қазір Қызылқоға ауданындағы Ойыл, Сағыз және Ноғайты өзендерінде су деңгейі күн санап көтеріліп, жақын маңда орналасқан 51 елді мекенге қауіп төндіріп тұр. Айта кету керек, биыл тасқынға тосқауыл қою жұмыстарына жергілікті бюджеттен 2,4 миллиард теңге бөлінген. Тікұшақпен барлау барысында Қызылқоға ауданына келуі мүмкін судың мөлшерін анықтау үшін жақын маңдағы Ақтөбе облысының аумағы да тексерілді. Облыс орталығында 3 тәулік ішінде жеке тұрғын үйлердің ауласынан 40 мың текше метр су шығарылды. Толассыз жауын салдарынан Атырау қаласындағы 300-ге тарта үйге су басу қаупі төнді. Қазгидромет болжамына сәйкес экстремалды қауіпті аймақта орналасып отырмыз. Біріншіде мынау Ойыл, Сағыз, Ноғайты, одан бөлек жиеміміз бар. Бүгін бірінші шылын біз Қызылқоға жіберуді жоспарлап отырмыз. 20 қызметкерімізді жіберіп, 3 техникамен